биыл ел облыста елу адам аитв инфекциясын жұқтырды оның төртеуі шетел азаматы ал былтыр алпыс жағдай тіркелді яғни жыл сайын болауруды ауруды жұқтыратындар саны төмендеп келеді мамандар мұны түсіндірме жұмыстарының жүйелі жүргізілуімен байланыстырады айтуларынша қауіпті инфекция жұқтырғандардың басым бөлігі ер адам көбінесе 15 пен қырық тоғыз жас аралығындағыларда анықталады дейді мамандар аитв инфекциясы қан жыныстық қатынас арқылы және анадан балаға вертикальды жолмен жұғады вирусты экспресс тест арқылы 15 минутта қан арқылы тексеруге болады Сонымен қатар орталықта сенім пункты жұмыс жасайды. Дәрігерлер бұл тұрғыда құпиялық сақталатынын жеткізді. Жаңа жұқтырылған айтып инфекциясын жыныстық талдауына келетін болсақ, оның 71 бүтін оннан төрт пайызы ер адамдар, 28 бүтін оннан алты пайызы әйел адамдар болып келеді. Әлеуметтік статусына сәйкес жұмыс жасайтындар саны 51 пайыз, 45 пайыз жұмыссыздар, 2 студенттер, 2 ә, қалған 2 пайызы болып табылады әртүрлі мекемелерде білім беру мекемелерінде бизнес структураларда қылмыстық атқару жүйесінің мекемелерінің арасында семинар сабақтарын өткізеді қазіргі таңда біздің орталығымызда кез келген қазақстан республикасының азаматы анонимді келіп тегін консультация алып айтуа тексеріле алады